олимпиада және екі дүркін әлем чемпионы, сүйікті ұл, асыл жар, қамқор әке, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген спорт шебері, парламент мәжілісінің депутаты, ЮНЕСКО-ның ізгі ниетті елшісі. Осы аталған барлық қасиеттер мен жетістіктер иесі біздің кейіпкеріміз, аты аңызға айналған спортшы Серік Сәпиев. Серік Сәпиев жеңімпаздық қасиет бәріміздің бойымыздан табылады деп есептейді. Бірақ оның чемпион атанудағы жолы тым ұзақ және ауыр болды. Ол өмірінің 20 жылын боксқа арнаған. Оның пікірінше, спорт тек шыдамдылардың атады. Серік Сәпиевтің жоғары нәтижелерге қол жеткізудегі басты ұстанымы мақсатқа ұмтылу, өз күшіне сену және тәртіп. Әр жеңіліс сені әрі қарай жетілуге ынталандырады. Лондон олимпиадасы кезіндегі есіңізде ерекше сақталған оқиға бар ма деген сұраққа Серік Сәпиев Қазақстанның туы көкке көтеріліп, әнұраны шырқалған мезет деп жауап берді. Чемпионның айтуынша, кез келген спортшы осы сәтте туған елінің бір бөлшегі екенін және бұл жеңістің бүкіл Қазақстанға ортақ екендігін сезінеді. Олимпиадада бар күшіңді салып тер төгесің, межелі сәтте жүрегің дүрсілдеп, бойыңды елің үшін мақтанышпен бірге қобалжу сезімі кернейді. Туды көтеріп көрермендерге қарайсың, ал олар саған қошеметпен қол соғуда. Мұндай қуанышты күйді сөзбен суреттеу мүмкін емес. Іштегі толқу мен рух қосылып, жанардан жас тамып, қараңыздар, мен қазақстандықпын деп жар салып тұрғандай болады дейді чемпион. Победа тоже. Жеңіс те адамға белгілі бір ынта береді. Содан жеңімпаздың бойында сенім мен жауапкершілік одан әрі арта түседі. Сила придает. Серік Сәпиев Лондон олимпиадасының алтын медалін жеңіп қана қоймады. Сонымен қатар жұдырықтасудағы үздік техникасы үшін Вэл Баркер кубогына ие болды. Бұл жүлде өзінің тарихында небәрі 19 адамға табысталыпты. Ал қазақстандықтарға 25 жыл ішінде аталған кубокты иелену мүмкіндігі 3 мәрте бұйырған. Серік Сәпиевке де бұл марапаттау күтпеген жағдай болды. Қандай іспен айналыссаңыз да, әрқашан еңбектену керек. Мейлі ол ғылым, спорт, өнер не шығармашылық болсын. Еңбек қашанда адамды табыс етеді. Серік Сәпиев чемпион деңгейіндегі адамның өзін қалай ұстау керектігінің нағыз үлгісі. Ол өзіне ұқсағысы келетін бокстың жаңа жеткіншектерінің кеудесіне үміт отын жақты. Серік Сәпиев спортта өз мақсатына жете алды. Спортшы өзінің 2012 жылғы Лондон олимпиадасының чемпионы Вэл Баркер кубогының иесі, ЮНЕСКО-ның ізгі ниетті елшісі екендігін және ең бастысы сүйікті отбасын өмірінің басты жетістігі деп санайды. Хотелось бы, чтобы ең алдымен барлық адамдар спортпен айналысса жақсы болар еді. Екіншіден білім алып, өздерін дамытса екен деймін. Біз үлкендерге, ұстаздарға, өз бапкерлерімізге құрмет танытуымыз қажет. Бұл ақыл кеңестер қай сала болмасын, еңбектенуден таймайтын және жетістікке мүдделі адамға 100% қажет болады деп ойлаймын.